Заңғар Нұртас бүгін біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіз, Заңғар. Қайырлы таң. Заңғар Нұртас деп таныстырғанымыз дұрыс па, жоқ әлде Заңғар Сұлтанбеков дегеніміз? Өзіңізге қалай? Сәлем. Жақсы. Иә, қымбатты көрермендер, дәл қазір Заңғар біздің қонақжай төрімізде керемет әнді орындаған кезде мен осыдан бірнеше жыл бұрын артқа қарай кеттім. Арман адастырмай мені қоя тұр жалған. Қайраттан айнымай қалдым. Енді яс, алғашқы осы сахнаға басқан қадамың құтты болсын, Заңғар. Рахмет. Құттықтаймыз. Рахмет. Және осы әннің Таңшолпан төрінде орындалып жатқанына да ерекше қуаныштымыз. Сенің алдағы шығармашылық жолыңа тек табыстар тілейміз. Енді осы жол қалай басталды, соған келейікші. Басталды ең бастысы. Өнер жолындағы алғашқы қадамым, иә. Негізі мен бала кезімнен ағамның әндерін және де басқа әншілерді көп тыңдап өстім. Бірақ әнші ретінде өзім қалыптасқан жоқпын осы уақытқа дейін. Бірақ хобби ретінде үйде ән салып жүрдім. Оқуды бітірдім, Қазақстанға оралдым. Одан кейін анамнан ұсыныс түсті. Ағаммен бірге ән салып көр. Өмірде бәрін көру керек, неге көрмеске. Барлық салада өзіңді көр деген сияқты. Сосын өзімнің жаңа жеке әндерім шығып жатыр, ағаммен бірге төр шығып жатыр. Алғашқы қадамың жаман емес. Қанша ән шығып үлгерді бүгінгі таңда? Өзіңіздің жеке орындауыңызда? Өзім жеке орындауымда екі ән. Екі ән. Және дуэт бір ән. Ал енді Заңғар, 1996 жылы дүниеге келдіңіз деп жазады. Интернет дұрыс қой да? Қателескен жоқ қой. Дұрыс. Бүгінде 22 жастасың, Бейжіңде 5 жыл бойы білім алдың. Мамандығың? Логист-инженер. Логист-инженер. Бұл мамандық бойынша жұмыс істеп жатырсың ба, әлде жұмыс іздеу үстінде? Негізі оқу бітіргенім жаңа ғана. Биыл, иә? Иә, биыл келдім. Көп бола қойған жоқ. Диплом үйде жатыр. Оны әлі легализациядан өту керек. Соны күттім біраз уақыт бойы. Одан кейін әлі бірақ жұмыс іздеген жоқпын. Негізі жаңа Заңғар мен өзіңді Қайратқа ұқсатып отырғаным өзі бекер емес. Себебі осыдан бірнеше жыл бұрын енді Қайраттың үлкен сахнаға келуінің өзі бір қазақ өнері үшін үлкен бір жаңалық болды. Дауысы да ерекше, және де өзінің ән айту мәнері де ерекше. Мен ойлаймын, сенің болашақта негізі әкеден асып ұл туар деген сөз бар ғой. Мен осы мақалды кішкене өзгерткім келіп отыр. Ағадан асып іні туар деп. Бір қан, оның үстіне Қайраттың тарапынан өзінің отбасына, отбасындағы өнерлі адамдарға қолдау ерекше. Өзіңе қолдау қалай, Қайрат? Негізі ағамның қолдау жағынан әр қашанда спорт жағынан болсын, білім жағынан болсын, кей кезде болсын, маған қолдау көрсетеді. Бірақ еш қашанда сен оны жасама деп айтып көрмеген, әкем деп айтып көрмеген. Өйткені адам баласы өмірде бәрін көру керек. Әрине. Өйткені жақсы мағынада. Оның үстіне, өйткені қазақта кенже балаларды ерекше жақсы көреді, еркелетеді. Нұртас ағамыздың ең сүйікті ұлы екенін де білеміз Заңғардың, иә. Жаңа спорт деп қалдың ғой, Заңғар. 10 жылдан астам бокспен кәсіби түрде айналыстың, иә. Тіпті 2016 жылы Бейжіңде чемпион атанды. Әрі қарай спорттық мансапты жалғастыру ойда жоқ па, жоқ әлде бұл 10 жылдан артық айналыстым, осымен тоқтаймын деп шештің бе? Негізі мүлде тоқтаттым деп айтпаймын, бірақ 10 жыл, 11 жыл өзімді спорт саласында көрдім. Енді бұл мен хобби ретінде қазір қалып қалды, бірақ енді спортты мүлдем қойдым деп айтпаймын. Бірақ барлығын бірге қатар алып жүруге болады деген ойдамын. Иә, негізі қазақта 8 қырлы бір сырлы деп жатады ғой. Енді спорт саласы болсын, өнер жағы болсын, негізі ол қанда бар дүние бәрібір шығады. Енді өзіңнің оқыған мамандығың бойынша болашақта жұмыс жасайсың ба, жасамайсың ба, біз оны үнемі бақылауда ұстайтын боламыз. Бірақ енді сенің дәл қазіргі сәтте өнерің, сахнадағы болашағың біздің көріп отырған көрермендерді қызықтыратын сияқты. Қаншалықты алып жүремін деп ойлайсың? Өнер жолында ма? Өнер жолында. Енді барынша тырысамыз, барынша дайындаламыз. Мен өзімді жақсы әнші деп қабылдамаймын, есептемеймін, бірақ енді адам баласы дайындалса, неге болмасқа, көру керек, барлығын дайындалу керек.
Оның үстіне өзің де байқаған боларсың, біздің осы Таңшолпан ұжымындағы демалыста жүрген қыздардың өзі бүгін эфирге келді, дәл қазір өзім көрдің. Енді мен ойлайын, ол да болса, ана жастар жағынан өзіңе деген қолдау, өзіңе деген сүйіспеншілік, сенің әніңді тыңдайтын, әніңді қолдайтын жастардың қарасы меніңше қазір көп сияқты. Негізі мен де оны байқадым. Көп те болмаса, аздау бар. Инстаграм әлеуметтік желісінде толассыз хаттар келіп түсіп жатыр. Арайлым есімді көрерменім жазады Шымкенттен. Заңғар отбасында қанша ағайындысыздар дейді. Үлкені Қайрат, сіз кенжесіз, солай ғой дейді. Солай ма? Иә. Отбасымызда үш адам. Қайрат ағам, Аян ағам және кенжесі мен. Қайрат, Аян, Заңғар. Заңғар. Иә. Аян, ол ән айта ма, Аян? Аян ағам негізі бизнесмен өзі. Кәсіпкер. Кәсіпкер. Жақсы. Заңғар, енді соңғы уақытта, 8 күннен бері біздің елімізде сенің жаңа қырың челленджі өтіп жатыр. Адамдар жаппай спортқа бет бұрып жатыр. Сен керісінше спорттан өнерге бет бұрып жатсың. Және соңғы 5 күнде ең талқыланатын топ жаңалықтардың бестігінде, тіпті үштігінде десек те болады. Алғашқы орында тұр. Қайрат екеуіңнің орындауындағы Just My Universe әні. Енді мен де дұрыс айтпай отырмын мүмкін. Себебі неге айтып отырмын? Көп талқылау болып жатыр, иә? Акцент дейді, басқа дейді. Енді бірақ маған ұнағаны өз парақшаңда сауатты түрде кәдімгі үлкен ақыл тоқтатқан азамат ретінде сол дүниеге бір сарказммен өзіңе деген бір кішкене әзілмен қарадың. Сыйлаймын. Осы сенің ісіңді жалпы көзқарасыңды айтып өтші көрерменге. Негізі бұндай дау болады деген ой менде тумады басында, бірақ енді өмірде не болмайды, байдың баласында да болады. Одан кейін осындай дау болғаннан кейін бастапқы кезінде бірінші минуттан бастап мен көңілімді түсірген шығар, бірақ одан ары қарай мен ойлана келдім. Оны істеп жатқан жаңағы вайнерлар бар, әншілер бар. Оларға да тақырып керек қой. Иә, тақырып керек. Сендердің әндерің арқаларында олар да танымал болып жатыр. Тренд тастап тұр керек. Вайнерларға ешқандай көңілім түскен жоқ, өйткені олардың жұмысы. Мен танитын, жақсы көретін сүйікті әншілерімнің бірі Ерке Есмахан, мысалы, Айқын ағамыз жаңағы. Ең рейтингі жоғары әншілер ғой қазіргі кездегі, иә? Ләйлә Сұлтанқызы. Қолдады. Қолдады. Ал енді арасында рэперлер болды, мен танымайтын, мен тыңдамайтын адамдар болды. Олардың айтқан сөздерін мен көңіліме алған жоқпын, елеген жоқпын, өйткені бұл маған маңызды емес. Егер мен танитын, мен сүйетін адам маған солай айтып тұрса, мен көңілімді ең бастысы, иә, сол жақтан ең бірақ олар қолдау көрсетті. Ең бастысы, иә, біздің қазір трендтағы әншілерімізбен халыққа танымал адамдардың өздеріңді қолдауының өзі саған күш қуат береді. Әлде де бұдан да мен керемет дүниелерді сіздерге ұсынамын деген стимул пайда болды дейсің ғой. Енді бүгінгі эфир Данияр Баян Заңғардың алғашқы тікелей эфир екен. Бүгін бірінші тікелей эфирде сұхбат беріп отырсың ғой. Қалай? Қалай екен? Негізі адамдар жоқ, көрермендер соңынан қобалжу жоқ. Иә, қымбатты көрермендер, хабарласыңыздар тікелей эфирге. Дәл қазір хабарласып үлгерген көрерменіміз бар екен. Байланысқа қосайық. Сәлеметсіз бе? Теледидардың дауысын сәл бәсеңдетсеңіз, керемет болар еді. Иә, осы туралы айтылды, бірақ. Тыңдап тұрмыз сізді, қайырлы таң. Айта қойыңыз, байланыстасыз. Кілең айтайын демедім, бірақ басқа бір көрермен сөйлеп атыл ғой қазір. Иә, көрермен. Басқа бір көрермен сөйлеп тұрған жоқ па? Айта беріңіз. Жоқ, ол сіздің дауысыңыз. Сіз өз дауысыңызды теледидардың дауысын қаттырақ қою арқылы естіп жатыр, сондықтан да. Дауысын басыңыз сәл. Сұлмай тұрғанын қараш. Біз сіздің дауысыңызды естіп отырмыз, сіз теледидардың дауысын сәл бассаңыз, сіздің дауысыңыз тікелей эфирде анық естілетін болады. Сондықтан біз сіз тыңдап отырмыз. Осында техникалық ақаулар болады, әрине көрермендер тарапынан кішкене түсініспеушіліктерде болады. Әрі қарай сұхбатымыз жалғастырады. Көрермен бірақ сұрағын қойып үлгеріпті, біздің редакторларымыз айтып жатыр, Заңғардың жеке өміріне қатысты. Яғни қыздарға қоятын талабы, болашақта отбасын құрғысы келеме, қай уақытқа жоспарлады деген сұрақ қойғысы келіпті. Әжеміз енді өзі де ана болғаннан кейін аналық сондай бір
Баласы ретінде қарап тұр ғой деймін. Негізі әлі жасым 22-де. Ерте ғой әлі. 13-те отау иесі деген бар. Ол да бар. Бірақ көре жатармыз, егер нәсіп етіп жатса, неге болмасқа. Талабы қандай деген әжеміздің сұрағына мен жауап. Қыз балаларға қандай талап қояды деп. Оны енді анамнан сұрасын. Оны анам шешеді. Нағыз азамат. Иә, негізінде Гүлзира ханымның өзінің отбасылық, өздеріңіздің ұстанған арнайы бір тәртіп бар отбасында, және де өзім қатты бағалаймын, құрметтеймін, себебі өте мысалы өнерде қай жағын ұстанған, қай бағытты ұстанам деп әлі толғанып, ойланып, шашыраңқы жүретін біздің өнер адамдары жоқ емес, бар. Осы орайда Гүлзира ханымның ұстанған талабы, тәртібі маған қатты ұнайды, өте әдемі келе жатыр. Өте әдемі, ретімен. Енді бізді көретін көрермендер, өздеріңді тыңдайтын тыңдармандар енді келесі жаңалық не болады екен деп күтеді. Тағы Гүлзира ханым тағы не дайындап жатыр екен деп. Заңғар шықты, заңғардан кейін не шығады екен? Қайсы баласы болмаса, қайсы немересі ән айтып шығады екен деп. Бәрі мүмкін. Құпияны ашпайсың ба? Ондай идея әлі қалыптасқан жоқ. Алдағы уақытта көре жатармыз, не болады. Заңғар, енді жаңағы тіл мәселесінен шығады ғой тағы да. Өзің Бейжіңде оқыдың. Қытай тілін жетік меңгердің бе осы уақыт ішінде, 5 жыл ішінде? Ағылшын тілінде оқыдың ба? Негізі Қытайда көбісі ағылшынша сөйлей біледі. Мен бірақ қатты сөйлемесем де ағылшын тілін түсінемін, өз ойымды жеткізе білемін, бірақ қатты жақсы сөйлемеймін. Бірақ Қытай тілі ағылшын тіліне қараған кезде дұрыс 6. Және қиынырақ, Қытай тілін қиын екенін білеміз. Қалай, саған қиынға соқпады ма? Бірінші жылы Қытайға барған кезде нан табу үшін, нан сатып алу үшін, су сатып алу үшін тілді білу керексің ғой. Иә, практика жүзінде қолдану керек. Сондықтан бір жыл бойы жаттадық барлығын. Тырыстық, одан кейін жаттап аласың. Иә, шетел көрген балалар жалпы психологиялық тұрғыда өзгеріп келеді дейді. Қалай байқайсың ба, өзіңде өзгеріс бар ма, қандай да бір? Негізі өзгеріс бар деп ойлаймын. Қай жағына? 16-15 жасымда бардым Қытайға. Әке-шешесіз жалғыз өзім бір жатақханада тұрдым. Енді басында қиын болды, бірақ өз-өзіне деген жаңағы қарауын барлығы. Өзіңе сенім пайда болады, шет жақта жалғыз жүргеннен кейін. Осы орайда мен өзіңе сұрағым келіп отырғаны, келесі жылы үйдегі үлкен ұлымыз мектеп бітіреді, және де тыңдамай отыр, Қытай еліне барып білім аламын дейді. Негізі оқимын деген бала, ол оқиды, міндетті түрде оқиды. Бірақ енді балаға байланысты ғой тәрбиесі. Шектемеңіз дейсің ғой, иә? Иә, шектемеңіз. Дәл қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Желіде күтіп тұр. Сәлеметсіз бе? Сіз байланыстасыз. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Есімім Марал Болат. Оңтүстік Қазақстан облысынан хабарласып тұрмын. Тұрақты көрермендеріңізбін. Кеше сіздердің инстаграм парақшаларыңыздан бүгін Заңғар келеді деген соң қатты күттік, қуаныштымыз. Бүгін Заңғарды көріп, Қайрат ағамды көргендей болып отырмын. Мен ол кісілердің жерлесі боламын. Өте қуаныштымын, табыс тілеймін. Алдыға қойған мақсаттарына жете берсін, және де қазір әлеуметтік желіде шу болып жатыр ғой, әртүрлі пікір айтып жатыр. Маған ұнады, керемет, тек осы бағыттан таймаңыздар, керемет әндеріңіз. Мен күнде айтып жүрмін ол әнді. Көп-көп рахмет сізге. Иә, енді бізді көріп отырған көрермендеріне көрдің, әлде де біздің тікелей эфирге хабарласа алмай жатқанда көрермендер бар. Енді Заңғар, бізді қанша миллион көрермен көреді? Оның үстіне ұлттық арна еліміздегі алғашқы қатардағы арналардың бірде және бірегейі. Бізді көріп отырған көрермендерге таңғы тілегін. Бірінші айта кететін осы баршаларыңыздың Рамазан айындағы ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын, ниеттеріңіз қабыл болсын, армандарыңыз орындалсын. Бүгінгі осындай таңға жайып, қайырлы таң дегім келіп отыр. Күндеріңіз сәтті өтсін. Баршаңыз күліп ойнап жүре беріңіздер. Сәттілік, жақсылық болсын. Көп рахмет. Жақсы рахмет. Шығармашылық табыс тілейміз. Иә, қымбатты көрермендер, бүгінгі біздің таңшолпанның құрметті қонағы болған, сахнадағы алғашқы қадамын өте сәтті бастаған Заңғар Нұртас болатын. Біз Заңғармен әлі де талай осы студияда жаңа әндермен, жақсы жаңалықтармен жүздесетін боламыз.